Бірінші қалаға келген кезімде, сол кезде тұрған кезімде бүкіл мұсылмандар бірдей деп ойлайтынмын. Роддомнан жалғыз өзім шықтым да, сол кезде жан-жағын қарайсың да, қызығасың басқаларға. Біреу гүл әкеп жатыр, біреу қалайсың деп ер азамат алып кетіп жатыр. Келесі мұсылман әйелі осындай жағдайға ұшар болмаса екен деймін да. Айсұлудың қазіргі жалғыз алданышы психологтың қабылдауы. Намаз оқып, жабық киініп, адамдар арасынан адал жар іздеп әйел бақытына асықтым деген қыз өмір бойына жүрегіме жазылмастай сыз түсті деп отыр. Айсұлу ата-анасынан бала кезінде айырылды. Мектепті бітіргенше нағашыларының тәрбиесінде болды. Өзінің айтуынша орта білімнің құжатын ала салып, өзгеге салмағын салмау мақсатында аудандық мешіт имамына тұрмысқа шығып кеткен. Сол кезден бастап намаз оқып, жабық киінген. Сол күйеуімен 3 жыл тұрып, екінші баласы дүниеге келгенде ері талақ сөзін 3 рет қайталап, басқа елді шаңырағына кіргізген. Міне осыдан бастап дәл осындай оқиға Айсұлудың басынан 3 рет өтті. Тура қазір 3 күйеуінен 4 баласы бар. Екеуі әкелерінде, екеуі өзінде. Бірінші күйеуі рұқсатынсыз тоқал алып ажырасса, кейінгілері еріп келген балаларымды қорлап, көшеден жар іздеп телефон арқылы талақ етті деп отыр. Үшінші күйеуі тура қазір жасына толмаған науқас баласын емдетем деп әкетіп анасына бермей жүр. Мен ойладым, әкесі ғой мұсылман, мейлі 10 күнге қаратса қаратып берер, Алматы шынымен де шуға қарағанда енді үлкен қала деп. Айсұлудың үшінші күйеуі Ахмет осы Алматыда тұрады. Қаңтар айында шуға барып, заң бойынша баланы өзімен бірге 3 ай алып жүруге рұқсат қағазын алып кеткен. Содан бері жарты жыл Айсұлу баласын іздеп барса, көрсетпек тұрмақ босағасын аттатпайды екен. Заң бойынша балаға өз тегін беріп, қарауын алу үшін Айсұлуды сот отырысына да шақырған. Сотта сөзім мен шағымым елеусіз қалды деген Айсұлу перзентін қалай қайтарарын білмей дал. Әкесінің қарауында қалса, оның ұстанған мәсқабы перзентінің өмірін құртады деп алаңдайды. Халифат орнату керек дейді, жаңағыдай нәрселер не деді, кафирі еді. Егер де Құдай бетін арғылсын, бала ойықты тәрбиеленсе, ол түсінікті да ұш қандай болып тәрбиелейтін. Өкіметке қарсы сонда бала тәрбиеленетін анықты. Айсұлудың Ахметке тұрмысқа шығуына таныс келіншек дәнекер болған. Екінші кездесуден кейін ақ бір жастыққа бас қосқандар үшінші айда ажырасып үлгерген. Күйеуі SMS арқылы талақ сөзін 3 рет жазып, үйін босатуға уақыт берген. Жүкті екеніне қарамай қуып шыққан күйеуінің қатыгездене түсуін пікірлес ортасымен байланыстырады. Біреу келсе мен басқа бөлмеде отыратынмын, және де мені өз барған жерге алып бармайтынмын. Мен білмеймін да даже қалай, не олар несі. Өзінің жамағаты болды. Все время айтатыны сам Назарбаев сондай жек көрінішпен айтады да, Назарбаев глава шайтанов депші. Айсұлу басындағы жағдайды бұдан өткен қорлық болмас, қорқарым жоқ деп беті жүзін ашып айтты. Ал жүзін жасырып ұлағатты жания қорынан және сол сияқты орталықтардан осыған ұқсас мәселесіне араша сұрап келгендер қаншама. Солардың сөзінше Алматыда мұсылмандық сауатымызды көтереміз дегендер аптасына бас қосып тұрады. Намазға жаңадан жығылғандар сол ортада кеңес жаткерлерінен оқу мен жұмыс қумай намазхан иманы берік жігіттерге ертерек тұрмысқа шық деген ақыл алып отырады. Тіпті сұрастырып таныстырып та қояды. Артынша кеңеске құлақ асқан екеудің некесін әпкелері қиып береді. Ондайлардың ішінде 2-3 күннен кейін талақ айтысып ажырасатындар көп. Аз уақыттың ішінде бірнеше рет тұрмыста болған келіншектер кегезде баласының әкесін шатастырып қылмыс жасауға да мәжбүр болады екен. Алматыда агент арқылы аудандық мешіттің имамымен тілдескен жас қыз бірінші кездескенде-ақ некесін қиып жары болуға келіскен. Бір түннен кейін иман азамат қарындасына талағын айтып көз жасын төккенде қол көтеріпті.
Я вижу сейчас потребность в создании. Мен осындай қиындықты басынан кешірген әйелдерге арнайы бейімде орталығы керек екенін түсіндім. Олар қоғамнан қатты алыстап кеткен, бөлектеніп қалған. Екінші, үшінші күйеулері артынан еріп келген балаларын қорлап, өздерін соғып, әбден түңілтіп тастаған. Көпшілігінің балалары құжатсыз, себебі олар перзентханада емес, пәтерлерде дүниеге келген. Әкелері мұсылман емес адамдардың қол тимесін деп дәрігерге де қаратпайды екен. Не болды, не болды саған, жұмаққа түседі мен Жанкешті өзін жарған. Не болды, не болды саған, сендейлерден елдің көңілі қалады исламнан. Кеше ғана бұқаралық ақпарат құралдарында исламдық ұйымдар қыздарды Сирия мен Египетке жихад аль-никах үшін жеткізеді деген ақпарат тарады. Онда қыздар Башар Асадтың режиміне қарсылық танытып жатқан жауынгерлерге жыныстық қызмет көрсету үшін шақырылуда. Ислам ұйымындағылар қыздарға соғыста жанын құрбан болса, сауабы мол деп түсіндіреді екен. Намазхан әпкелері дінге берек араб жігіттеріне тұрмысқа шығыңдар деп кеңес береді, ал олардың өздерінде ажырасу аз емес. Мысалы, Сауд Арабиясында былтыр күніне 80-нен астам, жылына 35 мыңға жуық ажырасу тіркеліпті. Қазақстандық намазхандар түрмедегі бауырластарына бостандықтан әйел тауып, телефон арқылы тілдестіріп, некесін қиып та береді. Хиджаб киген келіншек күйеуін іздеп түрмеге барып, бостандыққа шығуын жылдап күтеді. Студент атанып, ата-анасынан алыстап, олардың қарсылығына қарамай шалбарын қысқартып, сақал қойғандар мен орамал тағып жағынғандар қаншама. Қазақстанның әр аймағында жоғары және орта оқу орындарында ерекше киім үшін қанша даудамайлар болды. Жастардың дені осындай жағдайда ұстанымын таңдайды. Көкбазар мешітінің имамы Қанағат Қажы осындай оқиғалардың көбейіп кеткеніне және соңында әйел заты қорланып қалып жатқанына қорқынышпен қарайды. Исламда ажырасу деген ең жаман нәрсе. Ал енді ажырасатын сәт туатын болса, бір-біріңді шыдамайтын болсаңдар, екеуің талақ дегенді телефон арқылы емес, жаңағы біреу арқылы емес, өзімен келіп, келісіп, біз жарасымыз болдық. Сондықтан деп, оны болса шариғат жолымен талақты айтып ажырасу керек. Сақалды қою деген ол ел ағасы болған кезде, не болмаса иман болсаң бір жөн. Біздің апаларымыз еш уақытта бұлар қым тартпаған орамалды. Олар көйлек киген кердеші жам, көйлек. Артқа қарай тартқан. Хиджаб киген жаңағы көйлегі ұзын, ол не жұмыс істеуге жарамайды, не қызметке жарамайды, не қызметке алмайды оларды. Ешқандай ол барып тұрған бір еріншектердің ісі. Ислам діні 73 тармақты, соның ішінде біреу ғана ақ жол деген Қыдырхан Сәдуов дінді қазақы салт-санаға ұқсатып ұстауды жөн көреді. Өзінің бір әйелі 4 перзенті бар. Ол құрылыс компаниясында бригадир болып, балалары мен жарының алдындағы парызымды орындап жүрмін дейді. Әйел адамды ол қорлауға ашы исламда жол бермейді, ол әйел адамды еш уақытта қорлауға болмайды. Үйленгеннен кейін ол мысалы ол міндетті ол өзінің әйелін, бала шағасын қорғау, асырау деген сияқты. Бұлар міндетті ол ер адамға. Жастар арасында ата-анасының қарсылығына қарамай, ерекше киініп, діни сауатын ашу жолына бет бұрғандар ұстаздарынан басқаның сөзіне құлақ аспайды. Ондайлардың саны болашақта азайту мақсатында психологтар ата-аналарға балаларына жастайынан отбасылық тәрбиені мықтап сіңіруге кеңес береді. Әке шешесі дінде жүрмесе, бірақ оқуды бітіре салып, мен өзім билігім өз қолымда, мен дінге барам деп кетіп қалып, әке шешесін тыңдамай, басқа адамдарды тыңдайтын болса, онда ол отбасында әке шешесінің махаббаты мен көңілін, зейінін толық алмаған балалар деп айтуға болады. Ал әйел бақытының базарында адастым деген Айсұлудың ендігі арманы ана бақытын адаспай ұстау, 4 баласын бір шаңырақтың астына жинап, ақ жолдан айнытпай дұрыс тәрбиелеу.